көк бұрышта Өзбекстанның жауынгері. Бойы 175 сантиметр, салмағы 61.2 келі, жасы 24-ті, ММА-дегі тұсау кесері, WEF ұйымының чемпионы, Өзбекстанның жауынгері Руслан Абдурахманов. Ал және де оны қарсыласа, октагонның қызыл бұрышында, жаса 22-де, бойы 172 сантиметр, салмағы 61.2, бұл тұсау кесері, креплингтен спорт шебері, легион клубының өкілі, оның жеке бапкері Бақыт Ильясов, Қазақстан, Шымкент, Тілес, Алмат! Сонымен Өзбекстан мен Қазақстанның шеберлерің арасындағы жекпе-жекінде міне басылар сәтіне келіп жеттік. Дәуренбек Жақаевқа сөз берейік. Внимательно слушай меня. После команды стоп, все действия прекращаем. Пожай руки. Удачи. Ардақ тағайын қолдау көрсетейік батырларға. Қатарының екінші рет Қазақстан мен Өзбекстанның шеберлері жұдырық түйістіруде, және мұнымен шектеліп қалмайды. Осыдан кейінгі ең жеңіл салмақтағы шеберлер арасындағысында да Оралов Шохрух, Өзбекстанның өкілі, біздің Наурыз Әлі Сқақовпен жұдырық түйістірмек. Иә, сонымен құрметті көрермендер, осыған дейінгі өткізілген жекпе-жектегі секілді біздің спортшымыз Тілеш бұл жекпе-жекті бір ұпайы кем спортшы есебінде бастайды. Салмағы белгіленген мөлшерден асып кеткен үшін, дегенмен біздің спортшымыз үшін бұл алаңдарлық жағдай емес секілді, себебі Алмат салған жерде қарсыласын жығып алып, алғашқы тейкдауннан кейін міне басымдыққа ие болды деп есептеуге болады. Ең бастысы енді қазір осы қылқындырып әдісінен нәтиже шығарса дейсің. Иә, өзбекстандық қазақстандықтың құрсауына түсіп қалды. Міне көрдіңіздер ғой, қазір өзбек жігіті не дер екен. Иә, бұл жерде бітті деп есептейміз. Иә, бітті. Бір ұпайы кем спортшымыз осылайша ұпайды теңестіріп қана қоймай, айқын басымдықпен жеңіске жетті. Біз айттық қой, жеңіл салмақ болғандықтан да әдетте бапкерлер мұндай спортшыларға күреспен көбірек айналысқанға кеңес береді. Өйткені біздің достарымыз, мысалға осы еліміздегі осы аралас жекпе-жек саласында қажырлы еңбек етіп жүрген досымыз Нұрбек Қарабала, мысалға кез келген балуанда боксқа жұдырықтасуға үйрету оңай деген, сондықтан да көрдіңіздер ғой, Тілеш боксқа көңіл бөлгеннен гөрі күреспен көбірек айналысқан екен. Нәтижесін көріп отырсыздар. Аралас жекпе-жектегі тұсау кесер жекпе-жегі және айқын басшылықпен жеңіс. Тілеш Алмат! Күреске көбірек көңіл бөлген бауырымыз осылайша айқын басымдықпен жеңіске жетті. Және Шымкенттің спортшысы бұл әрине екі есе қуаныш. Тұсаукесер жекпе-жегінде осындай жарқын жеңіс, сөз жоқ, бұл жігіттің мерейін үстем ететіндігі анық. Және біздің әріптесіміз Руслан отандасымыздан қазір сұхбат алады, сондықтан да біз сол сұхбатқа дейінгі бұл жекпе-жектің ең жарқын сәтін тағы да бір мәрте қайталап көріп алайық.